Assalamualaikum. Mercedes Sprinter. 1 UZ да? 1 UZ автомат. Объем 4. Екі коллекторын шешуіміз керек. Бірақ коллектор шеше алмайын деп тұрмыз мына жерде. Ошо қолда кірмейді. Болтында да шеше алмаймыз. Сыртында қаңылтыр бар, оны да шеше алмаймыз. Недоступно болып тұрған. Именно подушкасы жыртылып кеткен. Домкратмен көтеріп қойдым мен мұны домкратмен. Қажалған ғой, не? Стабилизаторынан тип қалған ғой, потом жақында уже сәл жүрсе тесіледі екен. Именно коллектор шешіп алуымыз керек, прокалкасын ауыстыруымыз керек та. Вообще қол кірмейді бұған. Мақұл, мына бетін шеше аламыз, мына бетті шеше алмаймыз. Рейкі бар. Именно подушканың креплениясы бар. В общем, қол кірмейді ғой. Именно подушка, коробканың подушкасы жыртылып кеткен. Именно гофра, бұл да жыртылған еще. Бұны да ауыстырамыз. Именно жерде майлар ағып жатыр, майын тоқтатуымыз керек. Жердің бәрі май. Майдың бәрін тоқтату керек. Ең қызығы осыған бала мотор шығарайын деп жатырмыз, короче. Мотор шығармасақ шеше алмайын деп тұрмыз. Осылай. Мотор шығармайтын болдық. Мына бетін коллекторын шешіп алдық. Бірақ бұл беттікі сәл более-менее шешілді, мына беттікіні вообще қиын екен негізі. Қиында болды. Бір мотор шығарып алатындай уақыт кетті да негізі. Рейкаға жақын болып қалған, былай қарай шығарып алудың өзі азап болды ғой негізі. Сол. Тем более анандай қаңылтыр бар сыртында, ол қаңылтырды шығару қиын. Сол қаңылтырдың өзінше. Батып қалған оңмайға генератор, компрессор. Екі прокладкалар жіберген. Мұны ауыстырамыз. Қара жіберген ғой, қара болып кеткен. Прокладка әкеп қойдық. Екі прокладка. Майға батып қалған ғой, короче, мыналар. Мотордың подушкасы жыртылып кеткен ғой, ошо. Ойнап жүрген. Олардың бәрін тазалап саламыз. Арт жақта коробкадағы подушкада жыртылып кеткен, ойнап тұрған ғой, кәдімгідей былай ойнап тұрған ғой. Мына жерде май. Мына жақтан лавой сальниктен атқан, мынадан да атқан ба, сондай. Мыналар шешіп алып, сальниктерін ауыстырып жібереміз ғой полный. Бір ашқаннан кейін ауыстыру керек қой. Ертең мынаны ауыстырып алып, мынадан жіберіп тұрса, ол да болмайды. Сол. Қазір грем ремендерін шешіп алайық, мынаны шешіп алайық. Мына жерлерін бәрін жуып тазалап алдық. Генераторлар майға батып қалған еді, компрессор, олардың бәрін тазалап қойдық. Так, мына жерде сальникті ауыстырдық. Рассудал шешіп. Мына сальник. Рассудалдың артында екі сальник тұрады екен. Оны ауыстырдық. Ремен ауысты, жаңа ремен. Мына жерде сальник ауысты. Роликтер жақсы екен, айланып тұр. Сол, так. Қазір екі крышкасын жабамыз. Ремендер дайын уже. Şimdi атамыз. Вот. Мына төбесі метка кеп тұр. Метка кеп тұр. Екінші рассудал. И мына асты. Так, қазір. Мына жер метка кеп тұр. Мына жерде де астында ременде точкасы бар.
Точка ремен. Бұл да кеп тұр. Қазір мына жерлерін передний крышка. Солардың бәрін жинап, кейін оталдырамыз ғой. Радиаторларын қойып, бәрін жинап қойдық уже. Патрубкаларын, радиатор. Бұда негізі жөндеу қиындау екен негізі. Недоступно көп жері. Мына крышканы ашып жабу қиын, қол кірмейді. Кейін мына крышканы шығарған кезде прокладкасы шығып кетеді, салу қиын да, в общем. Обслуживание қиындау да негізінде. Недоступно көп жері. Қазір мынан автоматтың радиаторы кішкентай ғана екен, охлаждениясы кішкентай. Бұған негізінде үлкен қою керек. Сонда майды жақсы суытып беріп отырады да. Алып келем деген негізі үлкен. Білмеймін, болмаса осымен жүрем, көреді енді өзі. Қазір оталтып көрсетейін. Ondan sonra